Сәлем барлықтарыңызға. Менің есімім Жақсылық. Біздің каналға қош келдіңіздер. Бұл сабағымызда математикадан олимпиадалық есептер шығаруды ары қарай жалғастырамыз. Оның ішінде теңсіздіктерді дәлелдеу. Арасында Кошин теңсіздігінің қарапайым түрін дәлелдеп көреміз. Онда бастайық. Мектеп курсында бұрынғы бағдарламада 9-шы сыныпта осы теңсіздіктерді дәлелдеу деген арнайы тақырып бар еді. Оған 2 сағат, 3 сағат уақыт берілетін еді. Қазіргі бағдарламада өкінішке қарай теңсіздіктерді дәлелдеуге уақыт сағат берілмеген және кітапта да ол тақырыпты алып тастаған ескі кітаптарда бар еді. Енді олимпиадалық есептерде стандартты түрде осы теңсіздіктерді дәлелдеуге есептер кездеседі. Соның бүгін қарапайым түрлерін шығарып көреміз. Бірінші есеп: теңсіздіктің ақиқат екендігін дәлелдеңіз. Мектеп курсынан білетін теңсіздіктің барлық қасиеті осы теңсіздіктер үшін жарамды. Яғни теңсіздіктің екі жағына да бірдей санды көбейтуге болады, бөлуге болады, қосуға болады, азайтуға болады дегеннің барлығы жарамды. Тек қана теріс санға көбейтсек және бөлсек теңсіздіктің таңбасының ауысатынын ұмытпауымыз керек. Енді мынаны дәлелдеу үшін көп жағдайда А-ның шарты беріледі. А-ның нөлден үлкен, кіші немесе кез келген сан деген сияқты шарт берілмесе, ол А кез келген сан деп қарастырамыз. Енді өте қарапайым түрі, мына жерден мына теңсіздіктің 100% дұрыс екеніне көз жеткізу үшін мынаны жақшаларды ашып көрейік. Екі жақшаны көбейтсек, А-ның квадраты -3А -A сосын +3 болады. Теңінен кейінгіде жақшаны ашатын болсақ, ол қысқаша көбейту формуласы бойынша ашылады, иә? 4А +4 болады. Енді мынаны теңсіздіктің бір жағына ықшамдайтын болсақ, мыналарды қазір кіші, екінші жағында қысқаша көбейту формуласымен ашамыз, иә? А-ның квадраты -4А +4 деп ашылады. Енді мынаны ықшамды түрде жазсақ, А-ның квадраты -4А қосылған 3 кіші А-ның квадраты -4А қосылған 4. Енді мынау бір жаға өткізетін болсақ, мыналардың жойылатыны түсінікті және 4А-лар да жойылады. Сонда мына жерден 3-тің 4-тен кішкентай екендігі ақиқат. Оған ешкім дауласпайды, иә? Есеп бітті. Міне қарапайым ғана, иә? Бұл енді өте қарапайым түрі. Енді бізде алдағы уақытта теңсіздіктерді, күрделі теңсіздіктер дәлелдеу үшін тірек теңсіздіктер деп аталатын мынандай қарапайым теңсіздіктер бар. Соларды дәлелдеп көрейік қазір. Бұлардың барлығы толық квадратты ажыратуға келіп тіреледі. Яғни мынандай нәрсе жазып қояйық мына жерге. Қандай да бір екі санның айырмасы ма, қосындысы ма, олардың квадраты берілсе, ол міндетті түрде нөлден үлкен болады, немесе оған тең болады. Қосындысы болуы да мүмкін, иә? Екі өрнектің қосындысының квадраты, өйткені ол квадраты деген сөз, ол қандай да бір санның квадраты, ол оң сан. Немесе нөл болып қалуы мүмкін әрине. Сол кезде мына нөлге тең болуы мүмкін, осыны ескереміз. Кез келген алдыңғы сабақта да біз айттық, теңдеулер жүйесін шешкен кезде осындай квадраттарға келтіріп, толық квадраттарын ажыратып шығарған едік. Сол кезде айтқан едік, оң сандар немесе нөл деп. Яғни мынау да дәл сол да. Мынау оң сан болады немесе нөлге тең болады. Нөлден ешқашан кіші болмайды. Осыларды мына теңсіздіктерді дәлелдеу үшін қолданамыз. Енді мынау теңсіздік өте ұзын емес. Мына бөлігі ол шарттары да жақшаның ішіндегі. Яғни А мен В-ның мәні кез келген сан екен бірінші жағдайда. Не істейміз? Мынау 2А-ны мына жаққа өткіземіз да, және ортасына жазамыз. Сонда қысқаша көбейту формуласы бойынша ол келе салады, иә? Формулаға. Яғни 0 қалады. Сонда осы өрнектің 0-ден үлкен екендігін дәлелдесек жеткілікті. Бұл формула бойынша дайын, иә? Тұр, міне, минус квадраты болып, бұл 0-ден үлкен не тең? Бұл теңсіздік дәлелденді. Қандай да бір санның квадраты міндетті түрде 0-ден үлкен болады, немесе оған тең болады. Екіншісі, бұл жерде де мынау А-ны оң сан деген шарт беріп тұр ғой, А оң сан деген. Демек теңсіздіктің әрбір бөлігін А-ға көбейтуге болады деген сөз. Яғни А плюс 1 бөлінген А үлкеніне тең 2 ма? Осының әрбір бөлігіне А-ны көбейтсек, теңсіздік таңбасы ауыспайды. Өйткені 10 санға көбейтсек, теңсіздік ауыспайды. Сонда мынау А-ның квадраты плюс 1 үлкеніне тең 2 А болады. Бұны дәл жаңағыдай 2 А-ны мынаның ортасына әкеліп жазсақ, мынандай формаға келеді. Үлкеніне тең 0-ден. Бұл жерде мынау қысқаша көбейту формуласы бойынша А минус 1-дің квадраты 0-ден үлкеніне тең. Теңсіздік дәлелденді, осы формулаға әкеле алсақ, дәлелденді деген сөз. Үшіншісі, А мен В-лардың оң екендігі туралы шарт бар. Ондай болатын болса, А-ға көбейте аламыз бұны. Екі түрде дәлелдеуге болады да мынаны. Біріншісі сол көбейту арқылы дәлелдейік. Мәселен, А бөлінген В-ны мен аламын да А-ға көбейтіп жіберемін. Қосылған В бөлінген А-ны да А-ға көбейтіп жіберемін. А-В деген қайдан шықты? Ортақ бөлімі ғой екеуінің. Теңсіздіктен кейін тұрған 2 А-В болады. Мына жерден В мен В қысқаратта А квадрат қалады. Мына жерден де А мен А қысқаратта В квадрат қалады. Үлкеніне тең 2 А-В. Ол бірінші теңсіздікке келіп қалды. Біле білсеңіз. Сонда бұл дәлелденіп тұр ғой жоғарыда. Оны бүйтіп жаза саламыз. Квадраты 0-ден үлкеніне тең. Теңсіздік дәлелденді. Енді екінші әдіс қандай?
Екінші әдісі оны мына түрде келтіріп жазуға болады. Ештеңеге көбейтпей-ақ мынандай түрде жазуымызға болады. Мына жерге жазып көрсетейін. Бұл кішкене ұзақтау болуы мүмкін. Мынау А бөлімінде В-ны біз мына түрде ойластырсақ болады. Қандай да бір түбір астындағы өрнектің квадраты түрінде ойластыруымызға болады да осыны. Сосын мынау 2-ні ортаға әкеп жазамыз да, минус 2 дейміз да, осының қасына былай жазамыз. Түбір астында А бөлінген В көбейтілген V бөлінген A деп жазамыз. Өйткені мынау өрнек қазір көбейтінсіз 1-ге тең. Мына жерге аламыз да қосылған түбір астында V бөлінген A-ның квадраты формасына келтіруімізге болады. Үлкен не тең 0-ден. Мынаның қазір мен екінші әдісін дәлелдеп отырмын да, мынаны дәлелдеген жоқ мәлі. Оны енді дәлелдейміз қазір. Бұл енді қысқаша өйт формасына кеп дайын тұр да. Сонда ол былай болады міне. Толық квадратын ажыратсақ, түбір астында A бөлінген V минус түбір астында V бөлінген A-ның квадраты түріне келіп тұр да міне. Бұл да 0-ден үлкен. Теңсіздік дәлелденді. Осы түрде де, мына түрде де дәлелдей беруге болады. Енді мен бұл да тура осы сияқты дәлелденейін деп тұр ғой. Бұл жерде енді мынау екінші әдіспен оңай дәлелденеді. Мынаны аламыз да, мына түрде жаза саламыз. Түбір астында A бөлінген V-ның квадраты формасында аламыз. Мынаны ортаға әкеп жазамыз да, минус 2 мынаны былай ойластырамыз. Ол негізі түбірдің астында А бөлінген В мен негізінде В бөлінген С-ның көбейтіндісі деп ойлаймыз. Еке В мен В қысқарса, бәрібір де А бөлінген С шығады деген сөз. Сосын плюс В бөлінген А-ның квадраты. Ерге кішкене сыйын қырамай қалды. Квадраты осыны 0-ден үлкенге тең деп дәлелдейміз осыны міне. Болды міне, мына формаға келді. Қысқаша өз формасына келіп тұр. Бұл дегеніңіз мынаған тең ғой. Түбір астында А бөлінген V, мына жер С ғой, айтпақшы, мына жер С. Мынау екінші С екен ғой. Минус түбір астында V бөлінген С деп аламыз да, мынаны квадратқа келтіреміз. Ол үлкен не тең 0-ден. Теңсіздік дәлелденді. Мына түрге келтірсек, теңсіздік дәлелденді деген сөз. Сонда біз мына нәрселерді ерекшелеп көрсетейін ғой сіздерге маркермен. Мына нәрселерді тірек теңсіздіктер деп айтамыз міне. Мынаны жаттап алсаңыз болады. Осы күйінде қолданып кетеміз көп жағдайда. Мынаны тірек теңсіздіктер деп айтамыз. Және мынаны, иә, міне, мыналарды тірек теңсіздіктер деп айтатын боламыз. И мынау. Осы формасында көп қолданылады да бұлар. Қайта-қайта бұлар дәлелдеп жүрмейміз де алдағы уақытта. Осындай бар еді, осы дәлелденген бұрын деген сияқты. Келесі есептерге ауысайық. Келесі бізде Коши теңсіздігі екен. Коши теңсіздігі деген жалпы мынау ғой міне. Кез келген А1, А2, А3, АН оң сандары үшін олардың арифметикалық ортасы олардың геометриялық ортасынан үлкен болады да. Міне, мына теңсіздік негізінде қызылмен жазылған сөзбен бірдей. Қараңыз, оң сандардың арифметикалық ортасы олардың геометриялық ортасынан кем емес. Кем емес деген сөз артық немесе тең дегенді білдіреді мынау. Кем емес деген сөз. Бірнеше санды қосып, солардың санына бөлсек, ол дегеніңіз арифметикалық орта екенін сіздер білесіздер. Енді бірнеше санды көбейтіп, қанша санға көбейтсек, соншасынша дәрежелі түбірдің астына жазылса, олардың көбейтіндісі. Онда ол сол сандардың геометриялық ортасы болып саналады. Мынау геометриялық орта, мынау арифметикалық орта ғой. Әрине бұл жерде бірнеше сан туралы айтылып тұр. Енді біз соның қарапайым екі санға арналған түрін дәлелдеп көрейік. Оны А1, А2 демесін, АВ деп ала берейік. А мен В-ның арифметикалық ортасы ол екеуінің қосындысы болады. Қосындысын 2-ге бөлгенге тең болады. Осы үлкен не тең дейді? Квадрат түбір астындағы А мен В-ның көбейтіндісінен. Мына жерде әрине Коши теңсіздігі бірнеше айнымалылар үшін беріліп тұр. Бірнеше сандар үшін. Енді оны дәлелдеу өте көп уақыт алады. Математикалық индукция әдісімен дәлелдеу керек. Кітаптардан іздеп көрсеңіздер болады. Мен мынау қарапайым түрін дәлелдеп көрмекшімін. Екі санның арифметикалық ортасы дәл сол екі санның геометриялық ортасынан әрдайым үлкен немесе оған тең. Ол кейде А мен В тең болып қалған жағдайда ғана бұл теңдік орындалуы мүмкін. Ал басқа жағдайдың ешқайсында тең орындалмай тек қана үлкен болады. Мәселен, А мен В-ның орнында бір тұрған болатын болса, немесе екі тұрған болатын болса, екеуінің орнында бірдей сандар тұрған кезде ғана теңдік орындалады да, қалған жағдайда орындала бермейді. Енді біз қазынан дәлелдейміз әрине, мынандай жағдайын көрейік енді. Егер үш санның арифметикалық ортасы деген мынау ғой, міне үшеуін қосып үшке бөлесіз да, ол үлкен не тең болады? Үшінші дәрежелі түбірдің астында осы үшеуінің көбейтіндісінен. Мынаны дәлелдеуде кішкене уақыт алады. Біз қазір мынаны дәлелдеп көрейік. Бұл негізі дәлелденіп тұр. Алдыңғы нелерден көрдіңіздер. Дәл солай дәлелдей саламыз мынаны. Осы Коши теңсіздігін аламыз да, мынаның екі жағында 2-ге көбейте саламыз. Ол оң сан көбейтсек теңсіздік ауыспайды. Сонда А қосылған В үлкен не тең 2 түбір астында АВ. Сонымен Коши теңсіздігі дегеніміз оң сандардың арифметикалық ортасы олардың геометриялық ортасынан кем емес деген сөз. Коши теңсіздігі деген жалпы мынау деп ойласаңыз да болады. Көп жағдайда осыны қарастырып кете береді. Жалпы жоғарыдағы
sizlerге айтайын, мына тирек теңсіздіктердің барлығын мұғалімдердің арасында, көпшіліктің арасында жалпы осыларды Коши теңсіздігі деп айту қалыптасып кеткен. Мыналарды Коши теңсіздігі деп айта береді, бірақ бұларды кейбір кітаптарда осылай тирек теңсіздіктер деп көрсетеді. Жалпы Коши теңсіздігі деген мынау ғой негізі. Мен көп кітаптан байқап жүрмін, жаңағылардың барлығын Коши теңсіздігі деп қарастыра береді. Енді мынаны дәлелдей салу оңай, міне. Мынаны аламыз да түбір астындағы а-ның квадраты деп жазамыз. Соның қасына мынаны ортаға әкеп жазамыз. Екеселенген түбір асты а мен түбір асты в деп ойлаймыз. Сосын плюс түбір астындағы в-ның квадраты. Осы үлкен нетең 0-ден екен дәлелдесек, теңсіздік дәлелденді деген сөз. Сонда түбір астында а минус түбір астында в олардың айырмасының квадраты міндетті түрде 0-ден үлкен болады, немесе оған тең болады. Екеуі бір-біріне тең болып қалған кезде теңдік орындалады деген осы жерден анық көрінеді. Екеуінің орнына да 2 қойсаңыз, жақшаншы 0-ге айналады да, 0-дің квадраты 0-ден артық емес, оған тең болады. Болды, Коши теңсіздігінің өте қарапайым түрін біз қазір дәлелдедік. Коши теңсіздігі деген жалпы осы. Бірнеше санның арифметикалық ортасы олардың геометриялық ортасынан үлкен немесе тең. Енді ол сандар міндетті түрде оң сандар болу керек. Ары қарай үшінші есеп. Мына теңсіздік жаңағы Коши теңсіздігі деп айтып кеткен, қалыптасып кеткен сол теңсіздік бойынша оңай дәлелденеді. Немесе толық квадратты ажырату. Жақшаны ашып мына жаққа өткіземіз, сонда есеп шықты дей беріңіз. А-ның квадраты плюс В-ның квадраты плюс С-ның квадраты плюс 3 минус 2 А минус 2 В минус 2 С үлкен не тең 0-ден. Енді 3-ті бір сандардың қосындысы түрінде жазсақ мынандай болады. А-ның квадраты минус 2 А-ны қасына келемін де плюс 1 жазып кетемін. Плюс В-ның квадраты минус 2 В қасына 1 жазып кетемін. Плюс С-ның квадраты минус 2 С қасына 1 жазып кетемін. Мына 3 1 қосындысы 3-ті береді. Үлкен не тең 0-ден. Мынаның әр бір бөлігінен мына бөліктен толық квадрат, мына бөліктен толық квадратты, мына бөліктен де толық квадратты ажыратамыз. Сонда А минус 1-дің квадраты қосылған. В минус 1-дің квадраты қосылған. С минус 1-дің квадраты үлкен не тең 0-ден. Есеп бітті. Мынау жақшалардың әрқайсысы 0-ден үлкен. 0-ден үлкен сандардың қосындысы міндетті түрде 0-ден үлкен болады. Себеп квадрат деген ол оң қаратады. Кез келген теріс сан болса да, оң сан болса да. Ал абысылардың барлығы бірге тең болып қалған жағдайда ғана бұл 0-ге тең болады. Қалған жағдайдың барлығында 0-ден үлкен болады. Теңсіздік дәлелденді. Осы формулаға келгені дәлелденді дегені. Келесі ары қарай. 4-ші есеп. Мына жерде шартпен берілді. 3-ші есепте ешқандай шарт жоқ еді. Кез келген сандар үшін орындалады деген сөз. 4-ші есепте шарты бар екен. Яғни абысыларыңыз түбірдің астында тұрғандықтан бұлар 0-ден үлкен сандар екен де, 0-ге және тең екен. Енді бұл теңсіздікті дәлелдеудің екі әдісі бар. Біріншісі жаңағы жоғарыдағы Коши теңсіздігі, екіншісі мынау. Коши теңсіздігі бойынша былай дәлелдесек болады. Коши теңсіздігін негізі дәлелдеп қойдық қой. Яғни ол мынандай формада тұрған еді ғой. А плюс В үлкен не тең 2 түбір астындағы А-В-дан. Ал В плюс С дегеніңіз үлкен не тең болады 2 түбір астындағы В-С-дан. Ал С плюс А дегеніңіз үлкен не тең болады 2 түбір астындағы А-С-дан. Мыналардың әрқайсысы Коши теңсіздіктері, бұлардың әрқайсысы орындалады. Осы үшеуін мүшелеп қосатын болсақ, қазір мынандай нәрсе аламыз. Мыналардың бәрін қоссақ, А-дан 2 болады екен, В-дан 2 болады екен, С-дан да 2 болайын деп тұр. Тең мына жағында 2, түбір астында А-В, келесі түбірдің астында В-С, келесі түбірдің астында А-С деп жазайық. Енді осылардың әрқайсысын 2-ге бөлетін болсақ, мына жағынан А қосылған В қосылған С тең емес қой, айтпақшы. Үлкен не тең. Үлкен жақтарын қоссақ, кіші жақтарын қосқаннан үлкен болады. Үлкен не тең, мынаның түбір астында А В, келесі түбірдің астында В С, келесі түбірдің астында А С. Яғни біз Коши теңсіздіктері арқылы мына теңсіздікке келдік, демек бұл теңсіздік 100% орындалады рас деген сөз, яғни дәлелденген болып саналады, дәл осылай дәлелдесек. Енді бұны толық квадратын ажыратып дәлелдеуге болады әрине, мына түрде де. Ол үшін біз мына теңсіздіктің әрбір бөлігін 2-ге көбейтіп жазамыз да, керісінше мынаға қарай, жоғары қарай қайтамыз. Әрбір бөлігін 2-ге көбейтетін болсақ, 2 А қосылған 2 В қосылған 2 С үлкен не тең 2 түбір астындағы А В қосылған 2 түбір астындағы В С қосылған 2 түбір астындағы А-С-я. Толық квадратты ажырат дәлелдейін деп атын. Енді мынау А-дан 2 ма, оны бүйтеміз. Нерге 1 А жазам да, олардың арасына мынаны әкеп жазам. Плюс, минус 2 түбір астында А-В. Сосын В-ның біреуін нерге жазып кетемін. Себебі түбір астында А мен В тұр ғой. Қосылған дәл солай А-ның В-ның тағы біреуі бар, нерге жазамыз. Олардың арасына қазір нерге С-ын жазам, сондықтан нерге минус 2 түбір астындағы В-С-ын жазайық нерге.
Bunların arasında plus sanın birini yazayık. Yine de V'dan 2, A'dan 1, S'dan 1 yazılıp durma. Tağı 1-1 ölüler kaldı. Nereye yazayım onu? A minus mınan yaza dediğimizde. Yani 2 eselengin tübür arasındağı A, S, sosun plus S. Ülken netin 0'den. Yine de mına şüğünün tolk kvadratta ajıratı qobuladı. Mına şüğünün de ajıratı qobuladı mene tolk kvadratta. Jene mına şüğünün de tolk kvadratta ajıratı qobuladı. Ärine olar nanday. Joğarda kördük olardı. Tübür arasında A minus tübür arasında V'nin kvadratı. Plus kelesisi tübür arasında V minus tübür arasında S'nin kvadratı. Plus tübür arasında A minus tübür arasında S'nin kvadratı. Mına qosluqçlardın ər qaysısı 0'den lüken bolğandıktan, olardan kosuntusu da 0'den lüken boladı degen kortunduğa kelimiz, tensizlik dälildendi. Kelesi 5-nji esep, bunu da jaňada eki türlü ädispen dälildei saluğa boladı. Joğardağı tirek tensizdiktir turgo, somen kelsek de boladı da, mine kazir körsin. Mına tirek tensizdiktir arkalı kelüge boladı. Däl osulay üşüwini alıp, bir-birine kosup, jasawga boladı. Jaňağa 4-nji esepte dälildendim mi? 1-nji ädispen däl solay dälildeuge boladı. Mına jerge aytmakçı 2-nji ädis dep jazıp koyayğa. Mınağan 1-nji ädis dep. Маған жаңа екінші әдіспен дәлелдеген ұнайды негізі, солай дәлелдеген ан алайықты дұрып пен екке көбейтіп шығайық әрқайсысын. Мынау шарт қой әшейін, әрқайсысын нөлден үлкен деген сөз. Нөлге тең бола алмайды, себебі бұл жерде бөлшектің бөлімінде де осы айнымалар жазылып жатыр. Екке көбейтіп шықсақ, мынау мынандай болады. 2 көбейтілген а бөлінген в плюс 2 көбейтілген в бөлінген с плюс 2 көбейтілген с бөлінген а үлкеніне тең 2 еселенген түбір астында а бөлінген с плюс 2 еселенген түбірдің астында v бөлінген a плюс 2 еселенген түбірдің астында s бөлінген v. Әрбір бөлігін 2-ке көбейттім, одан теңсіздік таңбасы ауыспайды. Енді мынау 2 еселенген a бөлінген v дегенді мына түрде жазуға болады ғой. a бөлінген v қосылған a бөлінген v деп жазсақ қате емес, иә? Бөлімдер бірдей болғандықтан алдындары 2a болып қосылады. 2 бөлшектің алдына көбейтіліп жазылған да. Дәл жоғарыдағыдай жасаймыз, мынаны былай істейміз, нерге а бөлінген в дейміз да, нерге жазбайын да, сыймаса қайтадан жазамын. В бөлінген с деймін да, осылардың арасына қазір мен мынаны әкеп жазамын. Өйткені осы екеуін көбейтсем қазір, в мен в қысқарып, а мен с қалу керек, демек түбірдің астында а бөлінген с дегенде осылардың арасына әкеп жазамын. Минус 2 еселенген түбірдің астында а бөлінген с. Мінекейіңіз, мына жерде плюсы бар. Плюс в бөлінген с-ның екіншісі бар бізде. В бөлінген с минус олардың қасына енді бізде мынау келіп жазылу керек. Мына жақта с бөлінген а ма? Жерге жазайын. С бөлінген а. С мен с қысқарса в мен а қалама, түбірдің астында в мен а тұрған, мынау осыны осылардың арасына келіп жазады екенбіз. В бөлінген а. Мына жерде плюс. Одан кейін плюс мынаның біреуі қалды, а бөлінген в-ның. А бөлінген в-ның біреуі қалды. Мына жерге мынаны жазайық. С бөлінген а-ның біреуі бар. С бөлінген а. Ортаға минус мынау түседі да енді мынау. A мен A қысқарса енді S бөлінген V қалады да керісінше. 2 еселенген түбірдің астында S бөлінген V плюс. Үлкен не тең 0'den екенін ұмытпаймыз. Міне мына бөлігі қысқаша көбейт формуласы бойынша келіп тұр, мына бөлігі де келіп тұр, және мына бөлігі де келіп тұр қысқаша көбейт формуласына. Яғни ол мыналарға тең. Түбір астындағы A бөлінген V минус түбір астындағы V бөлінген S. Осының квадратына келіп тұр. Қосылған келесісі түбір астындағы v бөлінген s минус түбір астындағы s бөлінген a. Мынаның квадратына келіп тұр, келесісі мынаған келіп тұр. Енді ол түсінікті шығар. A бөлінген v міне минус, мына түбірін жауып қояйын, түбірдің астында s бөлінген a, осының квадратына келіп тұр. Әрбір қосылғыштың квадраты 0'den үлкен болғандықтан, олардың қосындысы да 0'den үлкен деген қорытындыға келеміз. Теңсіздік дәлелденді. Енді мына есеп. Бұл есеп енді Коши теңсіздігіне жаңағы келетін тірек теңсіздер бар емес па? Солар арқылы дәлелдеу оңай мынаны. Яғни былай аламыз. А плюс В дегеніңіз үлкен не тең? 2 түбір асты АВ-дан үлкен. Дәл солай В плюс С дегеніңізде үлкен не тең? 2 түбір астында ВС-дан. Дәл солай А плюс сонда Коши теңсіздері арқылы дәлелдеуді керек екен да ондай әдістер. Мына теңсіздік осымен ғана оңай дәлелденеді. 2 түбір астында асы болады. Мына 3 теңсіздікті мүшелеп қосатын болсақ, көбейтетін болсақ, мүшелеп қосуымыз көбейту. Мына үлкен жақтарын көбейтсек, мына кіші жақтарын көбейткеннен үлкен шығады. Көбейтетін болсақ, мынаны қараңыз. А плюс В, В плюс С, А плюс С-лар. Мына үшеуін көбейтсек, 2 көбейтілген 2 көбейтілген 2 дейді да, мыналардың бәрі бір түбірдің астына жазылып кетеді. Бір түбірдің астында АВ көбейтілген ВС көбейтілген
асы және мынандай шарты бар, я. Әр қайсысын өлден кем емес деген. Мынау теңсіздік мына жағын жақшаны ашып шығу қажет емес. Мынаны түрлендірсек есеп бітті дей беріңіз. A плюс V, V плюс S, A плюс S-лардың көбейтіндісі үлкен не тең? Мынаның көбейтіндісі 8. Мына түбірдің астынан қазір A-ның квадраты, V-ның квадраты, S-ның квадраты деп жазамыз. Олардан түбірден шыққан кезде мынандай түрге келетті. Теңсіздік дәлелденді деген сөз 100%. Яғни дәлелдеудің бір әдісі де бұл да. V-сы жағында A-сы кетеді. Үлкен не тең? 8 түбір астынан A, V-сылар шығады. Бұл теңсіздік дәлелденді, 100% дәлелденді. Ары қарай қозғалайық, келесі. О, мына есеп енді біраз қызық екен. Бұл жерде мына формула керек болады бізге. 3 өрнектің қосындысының квадраты деген де бар ғой негізі. 3 өрнектің қосындысының квадраты бұл мынаған тең де. Әр қайсын квадратта боламыз бірінші. Сосын екеу-екеуден екеселеп көбейтіп шығамыз. Екеселенген A мен V-ның көбейтіндісі, екеселенген V мен S-ның көбейтіндісі, екеселенген A мен S-ның көбейтіндісі. 3 өрнектің қосындысының квадраты деген осындай формулада бар негізі. Сол бойынша мына квадратты ашсақ есеп оңай шығады деген. Ашатын болсақ бөлшектің алымы. Бірінші бөлшек сызып қояйын, ол қаншалықты ұзын болады енді. Осы жететін шығар. Ашатын болсақ A-ның квадраты плюс V-ның квадраты плюс S-ның квадраты плюс 2AV плюс 2VS плюс 2AS. Бөлшектің бөлімі 9 болады. Минус деп мына бөлшектің мына жаққа өткізіп жіберейін де. AV плюс A-с плюс V-с бөлімінде 3 үлкен не тең? 0-ден. Бұл жерде де бөлшектің бөлімі түбірдің асты емес, сондықтан А-В-сыларға ешқандай шарт бермеген, кез келген сан үшін орындалу керек бұл теңсіздік. Енді теңсіздіктердің орнына сан қойып дәлелдеп жататын оқушыларды көремін мен тексеру барысында. Ол енді еңбек, бірақ мынау негізгі математикалық нәрсе емес та ол. Сондықтан осылай дәлелдеуге үйрену керексіздер. Енді мына жерден ортақ бөлімге келтіретін болсақ, мынаған 3-ті береміз. Олардың әрқайсысы 3-ке көбейтіліп азайтылса мыналардан. Олардың қазір 2-ден 3-ті азайтсаңыз минус қалмай ма? Онда мынандай болып қалады да. A-ның квадраты плюс V-ның квадраты плюс S-ның квадраты минус AV минус VS минус AS болып қалады. Мынаның әрқайсысы 3-ке көбейтіледі да, сәйкесінше мыналардан азайтылады. Бөлшектің бөлімінде 9 үлкен не тең? 0-ден. Осы теңсіздіктің орындалатынына көз жеткізсек, есеп шықты дей беріңіз. Енді былай істей саламыз. Теңсіздіктің екі жағында 9-ға көбейтіп 9 қалдырып кете салуға болады, бөлшек қылып жаза бермес үшін. Оң санға оң санға көбейтсек теңсіздік ауыспайды. Сонда мынадан A-ның квадраты плюс V-ның квадраты плюс S-ның квадраты минус AV минус VS минус AS қалады. Осының ақиқат екенін дәлелдесек болды деген сөз. Бұл енді жоғарыдағы жаңағы тірек теңсіздіктерге келеді. Мынаның әрбір бөлігін 2-ге көбейтіп алсақ, мынандай формаға келмей ме мынау? 2 A'nın kvadratı plus 2 V'nın kvadratı plus 2 S'nın kvadratı minus 2 AV minus 2 VS minus 2 A'sı ülken netin 0'den. 2'ye 0'ye 2'nin kubitkenden işten özgürmeyle ol kayttan 0. Yende A kvadrattan 2 yuma on bağına da yazamız. A kvadrat nerge V kvadrat yazıp koyamızda osların arasında minus 2 A'vın yazamız. Плюс келесінде v квадраттан тағы біреуі бар, минус 2 v сыны жазамыз да, плюс сының квадраты түседі. Сосын a-ның квадраты минус 2 a-сы плюс сының квадраты үлкен не тең? 0-ден. Міне, мына бөлігінен толық квадрат, мына бөлігінен ажыратамыз, мына бөлігінен ажыратамыз. Бүгінгі есебіміздің бәрі осындай әдіске келіп шықты, иә. Жалпы Кошин теңсіздігі деп айтып кеткенбіз, бірақ оның барлығы емес Кошин теңсіздігі. Оларды тірек теңсіздіктер деп айтуымыз керек. Айырмашылығы квадраты плюс A минус S-ның квадраты үлкен не тең? 0-ден. Теңсіздік 100% дәлелденді. Осындай формаға келген кезде дәлелденген болып саналады. Тағы да қайталап айтам, әрбір жақшаның ішінен қандай сан шықса да, оны квадраттаса ол оң болады. Енді 0-ге тең болып қалуы мүмкін, екеуі бір-біріне тең жағдайда ғана. Ол кезде мынаның теңі бар бәрі орындалады деген сөз. Келесі мына есеп. Бұл есепті 6-шы есептегі сияқты жаңа тірек теңсіздіктері арқылы дәлелдеу оңай екен. А-В-сылар бөлшектің бөлімінде де кездескендіктен мына жерде 0-ден үлкен және оған тең емес деп көрсетіп алған жақшаның ішіндегі шарты ғана. Енді біз мынандай нәрселерді білеміз. Мына тірек теңсіздіктерінің үшіншісі бар ғой, осындай теңсіздіктер жазып шығамыз. А-ның В-ға А бөлінген В плюс В бөлінген А дегеніміз 2-ден үлкеніне тең болды. Сосын В бөлінген С плюс S бөлінген V дегенімізде 2-ден үлкеніне тең. Сосын барып A бөлінген S плюс V бөлінген S да үлкеніне тең 2-ден. 3 теңсіздікті бір-біріне мүшеліп қосатын болсақ мына үшеуін, онда мынандай нәрсе аламыз. A бөлінген V
плюс мынаның бөлімі осыған ұқсас болсын, қасына жазып кетейін де. С бөлінген В деп қосылған В бөлінген А, мына С бөлінген А. Енді осы үш теңсіздікті бір-біріне мүшелеп қосайық. Үлкеніне тең екіден, иә. Үшеуін қосатын болсақ, 6 бөлшек тұр. 6 бөлшектің әр қайсының екеуінің бөлімдері, екеуінің алымдары бірдей. Бөлімдер бірдейлерді бір жерге жазайық. Мына екеуін бір жерге жазсақ болады. Сонда А бөлінген В-ның қасына С бөлінген В-ны жазамыз. Қосылған V бөлінген A-ның қасына S бөлінген A-ны жазайық. S бөлінген A-ны жазайық. Қосылған A бөлінген S-ның қасына так, V бөлінген S қалды ғой енді. V бөлінген S. Алтауы 6 түрлі, бірақ бөлімдері ұқсас. Теңсіздіктен кейінгі сандар не болады? 6 болады, иә. Екілерді қоссақ. Енді екеуінің бөлімдері бірдей болғандықтан алымына A плюс S бөлімінде V ғана деп жазайық. Келесі екеуінде дәл солай. V плюс S бөлімінде A. Келесі екеуі A плюс V бөлімінде S үлкен не тең 6-дан. Мынау орындалады. Мыналардың әрқайсысы рас болғандықтан мынау да рас болып саналады. Енді осымызды айналдырып айналдырып мынаған келтірсек теңсіздік дәлелденген болып саналады да. Енді былай істейік. Мына теңсіздіктің әрбір бөлігіне 3-ті қосайық. Сонда мына жағынан бізде қазір 9 шығады. 6-ға 3-ті қоссақ. 3-ті мыналарға біреуден қосайық. Мына бөлшекке біреу қосып кетейік. A плюс S бөлімінде V. Қосылған 1 V плюс S бөлімінде A. Қосылған 1 A плюс V бөлімінде S үлкен не тең 9-дан. Мыналар жақша да тұр деп ойлайықшы. Мыналар жақша да тұр деп ойласақ қате емес. Енді мына жоғары қарай жалғастырайық. Мына жаққа қарай жалғастырайық. Әрбір жақшаның ішінен ортақ бөлімге келтірсеңіз мынандай нәрсе аласыз. V плюс A плюс S бөлімінде V плюс A плюс V плюс S бөлімінде A плюс S плюс A плюс V бөлімінде S. Үлкен не тең 9-дан. Енді мына 3 бөлшектің де алымдары бірдей. Тек қана қосылғыштардың орны ауысып қана тұр. Онда соларды қандай да бір X деп ойласақ, солардың бәрін мыналардың әрқайсысын X деп ойласақ, мынаны X деп ойлаңыз, мынаны X деп ойлаңыз, мынаны X деп ойлаңыз. Сондай қарапайым формаға келеді ғой. X бөлінген V плюс X бөлінген A плюс X бөлінген S деген формаға келеді. Бұлардан x-ті жақшаны алдына шығарып бүйтіп жаза беруге болады. Оны сіздер жақсы білесіздер. 1 бөлінген v плюс 1 бөлінген a плюс 1 бөлінген 0-ымыз 9 еді. S үлкен не тең 9-дан. Енді x-тің орнына қайтадан ананы жазып қойсаңыз, сонда теңсіздік дәлелденді деген сөз. X-тің орнына a плюс v плюс s-ны қоямыз ғой. Жақшаның ішіндегілерін де орнынан ауыстырып, бірінші a-ны, одан кейін v-ны, одан кейін s-ны жаза береміз. Үлкен не тең 9-дан. Мынау Коши теңсіздігі арқылы келіп, мынаны дәлелдендік, теңсіздік дәлелденді. Есеп бітті. Енді біраз уақыт болып қапты. Сонда да 9-шы есепті жоспарлап алып қойған едім. Соны көрейік. Мына есептің қызығына қараңыздар. Теңсіздіктерді дәлелдеу деп келдік те, қайтадан алдыңғы сабақтағы теңдеулер жүйесін шешіңізге ауысып кеттік, иә. Неге? Неге теңдеулер жүйесін осы тақырыпқа әкеліп қосып қойдым? Қазір көресіз. Осы теңдеулер жүйесі Коши теңсіздігі арқылы өте оңай шығады екен. Мына екі алғашқы екі теңдеуді қосайық. Екі теңдеуді бір-біріне былай істейік. Мына екеуін былай алайын да, бүйтіп. Мына екі теңсіз қосайық бір-біріне. X квадрат бөлінген Y квадраттың қасына соған ұқсайтын мынаны жазайын да. Екеу-екеу ұқсастарын жазайын, екі-екі айнымалыдан. X-тің квадраты бөлімінде Y-тің квадраты қосылған, керісінше Y-тің квадраты бөлімінде X-тің квадраты қосылған. Сосын Y-тің квадраты бөлімінде Z квадраттың қасына керісіншесін жазайын осын. Бар ғой бізде ондай, міне. Z-тің квадраты бөлімінде Y-тің квадраты қосылған. Келесі X-тің квадраты бөлімінде Z квадрат, оның қасына біз Z квадрат бөлімінде X квадрат жазайық. Теңнен кейін 6 деп жазайық. Енді мыналарды жақшада тұр деп ойлайық та, міне. Жақшаға жазайық осылайынан әдейі басқа түсіп алдым. Осы әрбір жақшаның іші енді квадраттармен тұрғандықтан теріс саны емес екені түсінікті. Және олардың әрқайсысы 2-ден кем емес. Жоғарыдағыдай мынау 6-ны 6, минус 2, минус 2 деп мыналардың арасын жазып толық квадратын ажыратуға болады. Бірақ біз мыналардың әрқайсысы 2-ден кем емес. Қараңыз, 2-ден кем емес, иә. X квадрат бөлімінде Y квадрат плюс Y-тің квадраты бөлімінде X квадрат деген осы 2-ден үлкен не тең. Енді олар 2-ден кіші емес екенін білеміз. 2-ден үлкен болып кетсе, ол 3 жақшаның қосындысы 6-ға тең болмай қалады. Сондықтан біз мынаның 2-ге тең деген жағдайын аламыз да. Яғни X-тің квадраты Y-тің квадраты плюс Y-тің квадраты бөлімінде X квадрат дегеніміздің 2-ге тең жағдайын аламыз. Бұл 2-ге тең болатын болса, мына X-тің квадратына Y-тің квадраты тең болу керек та. Сонда 1-ге 1-ді қоссаң 2 деген сияқты шығу керек қой мына жерде.
мына 1-ге қоссаңыз берді тең 2 деген сияқты. Бөлшектің алу мен бөлімі тең деген сөз. Бұдан біз мынандай қорытынды аламыз ғой сонда. X-тің квадраты мен Y-тің квадраты тең деген. Көрдіңіз ба? Немесе оны мынандай формада да айтуға болады. X-тің модулі тең Y-тің модулына деген сияқты. Осылай деп ойластыруға болады. Онда мына келесі жақшадан да Y пен Z-тің теңдігін аламыз да, онда мына теңдікті аламыз да біз. Үшеуінің модульдері бір-біріне тең деген. Сонда біз мына 3-ші теңдікпен жұмыс жасай береміз да енді. 3 санның қосындысы 3-ке тең болу керек. Сонда олар мынандай сандар болуы мүмкін. 3, 3, сосын минус 3 болуы мүмкін. Көрдіңіз ба? Үшеуінің қосындысы қазір міндетті түрде 3 шығады мынаның. Немесе 3 минус 3, 3 деген жауапты дұрыс бола береді. Немесе минус 3, 3 және 3 деген жауапты дұрыс бола береді мынау үшін. Немесе үшеуі де 1-ге тең болып қалуы мүмкін, әбден мүмкін. Тағы қандай жағдай болуы мүмкін? Мыналарда үшеуінде минус 1 деп алсақ, мына теңсіздік орын алмайды. Демек осы 4 шешімі бар екен. Яғни Коши теңсіздігін арқылы сондай теориялық талдаулар жасау арқылы мына теңдеулер жүйесін осылай оңай шығарып тастауға болады екен. Бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Сіздерге пайдалы болды деген ойдамын. Барлықтарыңызға сәттілік. Келесі сабақта бұйыртса жолыққанша.